Бүгінде бірінші Қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы студияда Мирамгүл Салқынбаева. Армысыздар. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Аймағымызда ұлттық бірыңғай тестілеу басталды. Қарағанды экономикалық университетінде өтетін тестілеуге қала бойынша 490 оқушы қатысты. Қарағандыда 5 қабатты тұрғын үйден өрт шықты. Оқыс жағдайда қызыл жалынға оранған 41 жастағы ер адам мен 5 жасар бала қайтыс болды. Прокурорлық тексерістердің нәтижесінде қарағандылықтардан 3 миллиард теңгеден астам қаржы өндірілмей қалған. Тексеріс барысында лауазымды тұлғаларға қатысты 7 қылмыстық іс қозғалды. Облысымыз бойынша ұлттық бірыңғай тестілеу басталды. Аймағымыздағы сынақ барысын тексеруге білім министрлігінен арнайы комиссия келген. Олар аудиторияларға арнайы тексеру жүргізіп, барлық ережеге сай болуын қадағалады. Ұйымдастыру жұмыстарына комиссия тарапынан 10 баға беріп, тестілеу өткізуге толық дайын деген қорытынды жасады. Қарағанды экономикалық университетінде өтетін тестілеуге бүгінгі күні қала бойынша 490 оқушы қатысты. Қарағанды облысы бойынша ұлттық бірыңғай тестілеу 21 мен 24 маусым аралығында өтеді. Ол үшін 15 пункт дайындалған. Биылғы жылғы ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсырушылар саны 5815. Ұлттық бірыңғай тестілеуді өткізу барлық ережелерге сай. Аудиториялар байланыс сигналдарын бөгейтін құрылғылармен, металл детекторлармен, ұлттық бірыңғай тестілеу барысында бақылау және жазу бейне камералармен, сондай-ақ интернет арқылы онлайн тарату камералармен жабдықталған. Біздің университет бұл жұмысқа уже жарты жыл болды қатты дайындалған. Кеше білім ғылым министрлігінің комиссиялары келді. Олар барлық ереже бойынша, оқу қатысу ережесі бойынша күлді жағдайлардың барлығын көріп шықты. Аудиториялар дайынды қай жағынан болмасын. Оған өте жоғары баға берді. Ұлттық бірыңғай тестілеуді өткізу орындарында медициналық қызмет көрсету мамандары мен құқық қорғау органдарының өкілдері жұмыс жасайды. Сонымен қатар ата-аналарға ыңғайлы жағдай қамтамасыз ету мақсатында арнайы асханалар қызмет көрсетеді. Онда тамақтана отырып ұлттық бірыңғай тестілеу барысын монитордан бақылай алады. Нөмір 77-ші мектептің физика пәні мұғалімі Төлеген Жұмашұлы ата-аналар мен балалардың көңілдерінің жарқын екендігін көріп, тойдың үстінде отырғандай қуанышты екендігін жеткізді. Бүгін немеремді сайысқа сүріп отырмын. 93-ші мектептің гимназиясында оқит, алтын белгіге мектептен өтті. Кеше осы 93-ші мектеп қала бойынша барлық көрсеткіштерінен бірінші орын алды. Олардың ішінде ата-аналарының да мына оқушыларының да үлесі бар деп ойлаймын. Мінекей бүгін осы ұлттық бірыңғай тестіден алған қорытынды бойынша осы мектеп сол орнынан айырылмай, тағы да басқа мектептердің артында қалмай, алдыңғы топтан көре берсе деп соны армандаймыз. Бүгін мектеп түлектері үшін маңызды күн, себеп олар үлкен өмірге қадам басу жолындағы бірінші сынақтан өтпекші. 11 жыл алған білімдерін көрсете ала ма, жоқ па, ол әлі белгісіз. Мұғалімдер оқушылардың дайындығы өте жоғары екендігін айтты. Оларда еш қысым мен қобалжу жоқ, керісінше көңілдері көтеріңкі күйде. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда 5 қабатты тұрғын үйден өрт шықты. Әп сәтте тұтанған қызыл жалыннан шыға алмаған 41 жастағы ер адам мен 5 жасар бала қайтыс болды. Олардың мүрдесін құтқарушылар алып шықты. Ал 5-ші қабатта орналасқан 83 жастағы пәтер тұрғыны қазір ауруханада жатыр. Ол улы газдың иісіне уланған. Қайғылы оқиға Майқұдық елді мекенінде орналасқан 12-ші шам ауданында болды. Құтқарушы топ келген сәтте 4-ші қабаттағы екі бөлмелі үй өртеніп жатқан. Жалын 20 шаршы метр аумақты шарпыған. Тілсіз жауды өшіру кезінде пәтерден 1977 жылғы ер адам мен 2013 жылғы баланың мәйіті табылды. Қатты түтіндеу салдарынан подъезден 15 адам шығарылды, соның ішінде 3 бала, 24 адам және 6 бірлік техника жұмылдырылды. Өрт зертханасы мамандарының болжамы бойынша өрт ашық от көзінен болған, ол сөндірілмеген сіріңке, темекі немесе басқа да ашық от көздері болуы мүмкін.
Сондай-ақ кеше кешкісін Зональная көшесінде орналасқан 83-ші үйдің ауласында тұрған автобус өртенді. Бұл жолы абырой болғанда адам шығыны жоқ. Өртін жалпы көлемі 10 шаршы метрді құрайды. Қазір оқиған мән-жайымен төтенше жағдайлар мамандары айналысып жатыр. Ажырқын Сисен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сот орындаушылар мен уәкілетті органдардағы жүйелі сипат алған заң бұзушылықтар бюджетке өндіру тиімділігін төмен деңгейге жеткізген. Тексерістердің нәтижесінде бірқатар лауазымды тұлғаларға қатысты 7 қылмыстық іс қозғалды. Бұл туралы облыстық прокуратурада өткен алқа отырысында талқыланды. Прокурорлық тексерістер нәтижесінде Қарағанды облысын тұрғындары бюджетке 3 миллиардтан астам теңге берешек көрінеді. Негізінен бұл сотпен салынған айыппұлдар. Облысты қадағалау органының башысы аталған сомаға 5 тұрғын үй немесе 10 бала бақша салуға болатын айтады. В 2017 году эффективность взыскания штрафов составила всего 20%. 2017 жылы айыппұлдың тиімділігі 20% құрайды. Бұл өте аз көрсеткіш. Бұның бәрі бюджеттің қаржысы. Мысалға, бұл сомаға 5 тұрғын үй, 10 балабақша немесе аурухана салуға болар еді. Енді бұл жағдайға берешек адамдарға қатысты лайықты жазалар қарастырылмаған. Олар осыны біліп, жайбарақат өз жұмыстарын істеп жүре береді. Мұның бәрі уәкілетті органдардың бақылауының жоқтығынан, талдаманың жетіспеушілігінен және жүйелік мәселелердің шешімдерін анықтауға бағытталған жұмыстарға байланысты. Жиын барысында ішкі істер департаменті, облыстық жеке сот орындаушылар, әділет департаменті және өңірлік палатаның басшылары есеп берді. Аталған мәселенің негізгі себептері де айтылды. Ол немқұрайлы қағазбастылық және тікелей міндеттерін атқарудан бас тарту. Көбі бұл пікірмен келіссе де бәрібір де емес екенін атап өтті. Сондай-ақ объективті себептер де кездеседі. Мысалға шетелдіктерден айыппұлды өндіріп алу қиынға соғады. 237 тысяч невзысканных штрафов на сумму 5,3 миллиарда тенге. Шынымен де, 2010-2017 жылдары облысымыз бойынша 5 миллиардтан астам соммаға 237 мың өндірілмеген айыппұлдар бар. Өткен жылы біз барлық ұйымдастырушылық шараларды қолдандық және ылғи бақылауда ұстап отырмыз. Және шетелдік қонақтар айыппұлдарын төлемегенше Қазақстан аумағына кіре алмайды. Алайда осы мәселені шешудегі нормаларын іске асыру механизмі жоқ. Осыған қатысты әділет министрлігіне хат жібердік. Сондай-ақ тексеру нәтижелері бойынша бірқатар лауазымды тұлғаларға қатысты 7 қылмыстық іс қозғалды. Қадағалау актілерімен 21 миллионнан астам теңге сомасын құрайтын 235 атқарушылық іс жүргізу құжаттарының аяқталуына қол жеткізген. Алқа отырысында мақсаттар айқындалып, бұзушылықтарды жоюға бағытталған шаралар белгіленді. Ажырқын Сисен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында президенттің 5 әлеуметтік бастамасын жүзеге асыру бойынша жұмыстар жүргізілуде. Солардың бірі 3-ші бастама жоғарғы білім алудың қолжетімділігі мен сапасын арттырып, студент жастардың жатақханадағы жағдайын жақсарту. Бүгінде студенттер арасында 2700 орыннан асатын жатақхана қажет. Биылғы жылы колледждердің жатақханаларында 3 ғимарат қалпына келтіріледі. Ал келесі жылы 4 студенттік жатақхананың құрылысын бастау жоспарланып отыр. Бұл туралы қоғамдық кеңестің отырысында мәлім болды. Қазіргі уақытта Қарағандыда басқа қалалардан келген студенттердің жатақханамен қамтамасыз етілу шамамен 50% құрайды. Сол себептен де елбасының 5 әлеуметтік бастамасын іске асыруды бақылау жөніндегі аймақтық қоғамдық кеңес ең маңызды бөлігін жүзеге асырмақ, яғни студенттерге арналған жаңа жатақханалардың құрылысын бастайды. Актуально, поскольку порядка 70%. Бұл мәселе өте өзекті. Себебі өзге қалалардан келген студенттердің саны шамамен 70% құрайды. Айта кету керек, Қарағанды мемлекеттік техникалық пен Қарағанды мемлекеттік медицина университеттері бүгінде қажетті құжаттарды дайындап қойды және жер учаскесі де дайын. Енді 2 жылдан кейін Қарағандыда тағы да 4 жатақхана пайда болады. Жиында мәлім болғандай, бүгінде Қарағандыда техникалық және медициналық жоғары оқу орындары өз жобаларын ұсынған, тіпті құрылыс орны да белгілі. Енді 2 жылдан кейін жаңа жатақхана өз жұмысын бастайды деп жоспарлануда. Сондай-ақ білім беру басқармасының басшысы колледждерге күрделі жөндеу мен қайта жаңартуға бюджеттен 225 миллион теңге бөлінгенін атап өтті және 100 орынға арналған жатақхана салынады.
Қарағанды облысында күндізгі бөлімнің өзінде 27 мыңнан астам студенттер оқиды. Оның тек қана 19 мыңы бүгінгі таңда тұрғын үймен қамтамасыз етілген. Жастарымыздың осындай жатақханамен қамтамасыз етуі ең бірінші ол білімнің де деңгейін көтереді деген сенімдеміз. Сондықтан да осындай қоғамдық кеңесте жастар мәселесі қаралып жатқанына өте қуаныштымыз. Еске сала кетсек, Қарағанды облысында осыдан бір ай бұрын президенттің бес әлеуметтік бастамасының жүзеге асырылуын бақылау үшін арнайы қоғамдық кеңес құрылған болатын. Оған партия өкілдері, Қазақстан халқы ассамблеясы, үкіметтік емес ұйымдар және басқа да азаматтық қоғам институттары кіреді. Әжірқын Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Жерлестеріміз Қазақстанның құрметті заңгер атағын иеленді. Онда облыстық әділет департаменті мен прокуратураның және Бәрімбек Бейсенов атындағы Қарағанды академиясының басшылары марапатталды. Төс белгіні Қазақстан заңгерлер одағының төрағасы Серік Ақылбаев арнай келіп тапсырды. Еліміздің заңгерлер одағының төрағасы Серік Ақылбаев жиын басында қорғаушылық қызмет және заңгерлік көмек бойынша кейбір заңнамалық актілерді де түсіндіріп өтті. Айтуынша, заң саласында бұрмалаушылық болмауы тиіс. Шара аясында облыстық әділет департаментінің басшысы Асхат Жүсіпов пен облыстық прокуратура басшысының орынбасары Нұркен Жанахметов Қазақстанның құрметті заңгер төсбелгісімен марапатталды. Еңбегімізді елеп марапат көрсеткен Қазақстан заңгерлер одағына алғыс білдіремін. Осындай қошемет әлі біздің талай жұмыста еңсеретіміздің белгісі дер едім. Әрине, мұндай марапат тапсырып отырған заңгерлер одағының басшылығының орны ерекше. Әрине, құқық қорғау саласында сан қырлы мәселені шешіп, жетістікке жету басты міндет. Сонымен қатар аталмыш жиында Ішкі істер министрлігінің Бәрімбек Бейсенов атындағы Қарағанды академиясы басшысының орынбасары полиция полковнигі Айдар Сайтбековке де осындай төсбелгі табысталды. Қазақстан заңгерлер одағының төрағасы Серік Ақылбаев бұл көрсетілген құрмет қарағандылық заңгерлердің еліміздің әділет жолмен дамуы үшін аянбай еңбек етуіне серпін беретінін атап өтті. Республиканың ішіндегі таңдаулы жақсы жұмыс істеп жатқан беделі бар заңгерлерді марапаттап жатырмыз. Ол уақыттан бері 103 адам республика бойынша 103 заңгер осы марапатқа ие болды. Бұл жылда болатын нәрсе, сондықтан заңгерлер өзінің марапатын алу керек. Заңгерлердің өзінің енді әр ведомстволық марапаттары бар шығар, бірақ республикалық деңгейдегі ерекше марапат осы деп саналады. Мемлекеттік қызмет органдарының 20 жылдығына орай өткізілген шарадан соң Серік Ақылбаев еліміздің қорғаушылық жүйесінің жаңартылып, демократияландырып жатқанын да тілге тиек етті. Бұл салада әлі де болса кемшіліктер жеткілікті. Сол мәселелерді шешуге осы заңгерлер де атсалысатынына сенімді. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Денсаулық сақтау басқармасында аймағымыздың ақ халаттылары бас қосты. Жиын барысында Алматыдан келген маман жергілікті дәрігерлерге медицина саласындағы жаңа дертті басқару бағдарламасы туралы түсіндірді. Енді өңіріміздің мамандары бір апта ішінде созылмалы ауруларды емдеудің жаңа тәсілін үйренеді. Атап өту керек, бұл жұмыстар мемлекеттік денсаулық бағдарламасы аясында жүргізілуде. Қазақстандық мамандар 2013 жылдан бастап жаңа дертті басқару бағдарламасын сынақтан өткізуде. Тіпті пилоттық жоба Қарағанды облысында үш емханада жүзеге асырылған еді. Бүгінгі жиынға қатысушылар және ұйымдастырушылардың алдына қойған мақсат осы жобаны аймағымыздың денсаулық сақтау жүйесіне енгізу болып табылады. Мамандардың сөзінше, бұл бағдарлама созылмалы ауруларды емдеудің тиімді тәсілі екен.
мероприятиям по внедрению программы управления заболеваниями. Дерті басқару бағдарламасы созылмалы аурулар бар науқастар демдейтін жаңа тәсіл болып табылады. Атап кетер болса, Қазақстанда ересектер арасында 40% артериалды гипертониямен және жүрек ауруларымен ауырады. Бұл кезгелген ауруды немін қиындататын синдром болып табылады. Сондай халықтың 9% қан диабетімен ауырады. Бұл ауруларды емдеуде науқастар біраз шығынданады. Мұндай болмас үшін емдеушілерді жаңа жоба арқылы емделуге тартуымыз керек. Жаңа бағдарлама бойынша дәрігерлер мен мейірбикелер созылмалы ауруы бар науқастарды үнемі бақылау керек. Бұл жаңа жобаның тиімділігі дамыған елдердің тәжірибесімен дәлелденген. Бүгінгі өткізілген жиында дәл осы жаңа бағдарлама жайлы аймағымыздың ақхалаттыларына түсіндірілді. Енді алдағы уақытта осы жаңа бағдарлама облысымыздың денсаулық сақтау жүйесіне енгізіліп, осы арқылы дәрігерлер науқастарды емдейтін болады. Айдар Дәуренұлы, Сергей Высоковстан, Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы. Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ драма театры 86-шы маусымның жабылуында «Қаракөз» спектаклін қойды. Бүгінде қарағандылық театр әлемдік додаларда топ жарып жүр. Бірнеше жылдан бері жүргізіліп келе жатқан Мұхтар Әуезовтің пьесасын тараздық режиссер Қуандық Қасымов сахналады. Спектакльде сырым мен қаракөз туысқан болғандықтан бір-бірін жақсы көрсе де қосыла алмайды. Ал қаракөз еріксізде наушаға ұзатылады. Соңында науша мен қаракөзде трагедиялық жағдайда қаза болады. Сырымның рөлінде Қуаныш жағып барып, қаракөздің рөлінде Бибігүл жағып барып ойнайды. Мұхтар Әуезовтің бұл шығармасында сол дәуірдің болмысы, халықтың тұрмыс тіршілігі және екі жастың махаббаты суреттелген. Жұлдызды шығарып кеш неге керек сенен соң? Қаңғыманы қалды. Сенен басталсын. Сәкен театры Қазек Би бабамыздың мерейтойына орай үлкен драмалық шығарманы сахналаған. Енді Бұқар Жау бабамыздың мерейтойына дайындалуда. Сонымен қатар өнерлі ұжым аудан ауылдарға да гастрольдік сапармен барады. Ал ауылдарға барғанда ғажап өнерді насихаттау үшін көрерменге қойылымдар тегін қоямыз дейді. Себебі ауылдық жердегі спектакльдер шығынды ақтамайды екен. Актерлар мен режиссерлар үнемі ізденісте. Жылына 6 спектакль сахналанады. Ұжымның биылғы жетістігі көп дейді театр директоры. Биыл біздің театр Румыниядағы Тіргошті қаласында өткен үлкен фестивальға қатысты. Ол жерде 26 мемлекет қатысты. 26 мемлекеттің ішінде қазақ театрларының ішінен осы Қарағанды Сәкен Сейфуллин театрының ілігуі бұл үлкен жеңіс. Сол жерге барып біздің Қазақстанның қандай ел екенін, қазақтың мәдениетінің қандай екен, жарқын театр өнерінің сондай биік екен дәлелдеп қайту үлкен жеңіс. Театрдың жазғы демалыс алдындағы жабылу маусымында халық залға лық толды. Бұрынғыдай әскерилер мен жинап әкелген мектеп оқушылары да жоқ. Көрермен театрға өз қызығушылықтарымен келген. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. 23-ші маусым күні қаламызда Радислав Гандапас өзінің теңдесіз тренингін өткізеді. Ол қатысушыларға негізгі алгоритмдер және табысқа қалай қол жеткізу керектігі туралы баяндайды. Радислав Гандапас Кеншілер қаласының жұртшылығымен Серік Сапиев атындағы бокс орталығында кездеседі. Радислав Гандапас – ресейлік жетекші бизнес жаттықтырушы. Ол үлкен аудиториялармен жұмыс істейді және әйгілі бестселлерлерді жариялайды. Ресей мемлекетінде ол жылдың қорытындысы бойынша өз мамандығында 3 рет үздік деп танылды. 9 кітап пен көшбасшылық және шешендік өнер туралы 14 фильмді жарыққа шығарған. Ал Кеншілер шаһарында Радислав Гандапас кәсіби және жеке жетістікпен негізгі алгоритмдер туралы сөз қозғайтын болады. Радислав Гандапас мырзаға көкейіңізде жүрген сұрақтарыңызды қойғыңыз келсе, сізді 23 маусым күні Серік Сапиев атындағы бокс орталығында күтеміз. Толық ақпаратты экранда көрсетілген телефон нөміріне хабарласып білуге болады. Арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандай да бір жаңалықтарыңыз болса, редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.